осы елдегі болып жатқан соңғы ахуалдарды талқылау үшін студиямызға спикер шақырғанбыз. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Дархан Мыңбай мырза. Ассаламу алейкум. Дархан мырза, уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет айтамыз. Енді бірден жаңағы ғана өткен ақпаратты айтқым келіп отыр. Неге мемлекет ұйықтап қалған? Президенттің қазір ғана тыңдап өттік қой. Неліктен мемлекет ұйықтап қалған? Енді мемлекет ұйықтап қалғаны мемлекет емес, белгілі бір тиісті жауапты орындардың жұмысына байланысты айтылған пікір деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі мынау жасалып жатқан жедел штабтың осы үкіметтік комиссия құрып жатқанының өзі сол жаңағы барлығын шұғыл қалпына келтіру мәселесі бойынша бұл сол ұйықтап қалғандарды оятудың алғашқы бір белгісі ғой деп ойлаймын. Яғни ондайлар бар ғой. Әрине бар. Оны жасырып ешқандай жасырып жабудың қажеті жоқ, өйткені ол анық. Мемлекет қана емес, көп тиісті орындар, қоғамдық ұйымдар да, жалпы мынау партияларда деп айтсақ болады жаңағы. Олардың барлығы да ұйықтамаса да қалып кеткен жағдайлары болған шығар, өйткені бұл жерде сол түсіндіру жұмысына қалып кеткен деп біз тырнақшаның ішінде айта аламыз ба? Әрине. Өйткені қалып кеткен дегенде тіпті бұған көңіл аудармаған деп айтуға болады. Көңіл аудармаған. Айтпесем, шындығында да мынау сол мемлекеттік қызметкерлер, мемлекеттік ұйымдар, қоғамдық ұйымдардың барлығы сол жаңағы бейбіт жаңағы талаптарын қойып жатқан кезде сол елге барып, соның ортасында жүріп, әрқайсысы мысалға түсіндіріп жатса, ол да бір үлкен көмек болар ма еді. Енді әрине бұл өтіп кеткен жағдайға көп нәрсе айтуға болмайды. Негізгі қазір айтатын мәселе болашақта не істеуіміз керек деген мәселеге мен көңіл тоқтағым келеді. Мәселен, қарасаңыз, енді біз тәртіп пен заңды сыйлауды кейде сол бұл жерде де жаңағы жүре қараймыз. Айтпесем, қараңыз, қазіргі мынау төтенше жағдай ережелерін бұны қатаң сақтауды да қазір үйрену керек. Өйткені сол төтенше жағдай жарияланып жатқанның өзінде де көптеген тәртіп бұзушылықтарымызға жол беріліп жатыр. Иә, жаңа айтып жатырмыз өзіміз. Бұның барлығы шын айту керек, бұл заңды тәртіпті сыйлап құрметтеу ол әрбір адамның шын айтқанда ол бірінші кезектегі міндеті болуға тиіс. Қазіргі жағдайда? Қазіргі жағдайда да, қай кезде де, бейбіт өмірде де, барлық уақытта. Сондықтан да осы жерде шындығында да көп мәселе. Енді әрине мынау жаңағы айтылып жатқандай түрлі жаңағы қалпына келтіру, жаңағыдай жедел түрде іздестіру жаңағы қаскөйлерді, оның барлығы әрине тиісті құқық қорғау органдары тарапынан, әскери ұйымдардың тарапынан жүргізіліп жататын мәселе. Ал бірақ мен тағы да бір ерекше атап өтетін мәселе мынау ішкі саясаттағы мынау идеологиялық жұмыстарды да баса көңіл бөлу керек қой деп ойлаймын. Иә, осы тұста сіз екінші сұрағыма бірден жауап беріп кеттіңіз. Жалпы біздің идеологиямызға қандай баға бересіз өзі? Мен идеологияға баға беретін қызметте де емеспін, идеологияға баға беретін. Жалпы енді мемлекет билікте жүргеннен кейін билікпен ортада халықтың ортасын біріктіретін идеологиялық бағаға шын мәнінде өзіңіз білесіздер, мынау бұл бүгін емес, кеше емес, бірнеше жылдан бері айтылып келе жатқан, жақсы айтылған нәрселер бар, бірақ жүзеге аспай жатыр. Мәселен, мынау жаңағы рухани жаңғыру дегеннің өзін көп қайталап мәнін жоғалтып жіберді. Ал сонда мәселен, мына сананың жаңғыруы, сананы жаңғырту, яғни сананың өсу мәселесі айтылып еді. Ал сонда мына қазіргі қарасаңыз, мынау халық билікке жау емес, халық халыққа жау болып шықты ғой. Көрдіңіз бе? Адам адамға жау деген сияқты. Өш болып шықты. Бұл мына идеологияның кемшін түсі осы. Яғни бұл жерде мен ойлаймын, бұл тек қана идеология деген нәрсенің өзін бізде бір-екі министрліктің иығына артып қойған жүк деп ойлайды. Идеология деген барлық министрліктер, барлық ведомстволар, әрбір ұйымдар, мына жеке меншік болмаса, мына осы қазіргі біздің Қазақстанның жағдайында өрістеп жатқан мынау жеке кәсіпкерлер болсын, соның барлығының да идеологиясы болу керек. Оның ең басты идеологиясы біздің жаңағы тәуелсіздігімізді нығайту, тыныштықты сақтау. Міне осыған келіп не қылу керек. Сондықтан да мен қазіргі осы мынау штаб бар, жаңағы үкіметтік комиссия құрылып жатыр, бұл деген қатар жүретін мәселе ғой. Біз мынау осы идеологиялық жағынан тиісті жұмыстарды жаңағы халықтың алдында түсіндіріп, жалпы
бұның мәселен жаңағы түсіндіргенде жаңағы қазіргі халықтың санасы өте жоғары. Оған жол көрсетіп, енді идеологияның ар жағында шын айту керек әртүрлі проблемалар да болады. Әлеуметтік, саяси, барлық проблемалар. Сол проблемаларды шешу жолын дұрыстап түсіндірудің өзі идеология. Енді көрдіңіз бе? Бұл деген өте тоқтамайтын процесс. Сондықтан да дәл осы кезде біз осы идеологиялық жағына шұғыл көңіл бөлуіміз керек деп ойлаймын. Және барлық мынау әкімдіктер солардың барлығы да араласу керек. Мынау мен қоғам тарапынан айтылып жатқан мынау көп мынау әкімдіктердің азаматтардың шықпағаны туралы өте қатты сын айтылып жатыр. Ол да орынды. Өйткені мұндай жағдайларда олардың жұмыс істеу алгоритмі болу керек та. Қалай жұмыс істейді, қалай елдің алдына барады, қалай ортасында жүреді, қалай бақылайды, қалай түсіндіру жұмысын жүргізеді. Өзі билікте отырған, біз билікте отырғандардың барлығы да, билікте отырмағандардың барлығы да мемлекетті қорғаудың шарттарын орындауымыз керек қой. Дархан мырза, жақсы, осы тұста кеше Айбек Паев мырза студиямызға келген, әріптесіңіз, тілдестік, сөйлестік. Осы тұста мынандай бір ойды айтты. Жалпы депутаттар тарапынан жақсы заңдар, жақсы ұсыныстар болып жатыр, тек олардың орындалуында мән бар деді. Осы тұста депутаттардың атқарушы билікке, үкіметке бір сөзі жүрмей ме, әлде қалай? Дұрыс, үкімет тайыпта енді анығын айтқан кезде, Паев мырза, яғни атқарушы билік тарапынан қажетті жұмыстар жасалмайды, әлде құлаққа қыстырмай ма, енді ол жағын білмейміз енді. Неліктен депутаттар осыны бақыламайды, сіздердің сөздеріңіз жүрмей ме? Қалай бұл? Жалпы бұл жерде де шын айту керек, адамдардың жауапкершілігі барлығын бірдей сондай деп айтуға болмайды. Үкіметтің де барлығын. Үкіметтің ішінде де дұрыс өзінің міндетіне дұрыс қарайтындар бар. Ал енді депутаттардың ішінде де осы өз азаматтық позициясын қорғап, аяғына дейін жеткізіп жүрген азаматтар бар. Оның барлығы сол мынау заң шығарушы билігі мәселен барлығын жасап қойды. Үкімет орындамай жатыр деп тікелей айтуға болмайды, бірақ шындығында да ол фактілер бар. Көп мәселеге жүрдім бардым қарайды. Ол енді үкіметті кінәлау емес. Енді президенттің өзі айтты ғой, үкіметтің дұрыс жұмыс жасай алмағандығынан деп. Енді мен айтып отырмын ғой, үкіметтің түгел жұмысына баға беретін президент қой. Ал енді мен айтып отырғаным, кейбір министрліктер шын мәнінде өзінің міндетіне, өзінің жұмысына адал, кәдімгі шын көңілмен атқаратындары бар. Және атқармай тек бұрынғы қалыппен, тек қана жаңағыдай жалтарма жауаппен сүйтіп жүргендер де бар. Кімдер олар? Аттарын айта аламыз ба? Кімдер бұлар? Оның аттарын атап айту дәл қазір міндет емес. Бұл жерде мен ойлаймын, жалпы осы басқару жүйесіндегі тиімділікті қадағалауымыз керек. Әрбір сөздің, әрбір шешімнің артында егесі тұрады, иесі тұрады. Мәселен, сол жаңа өзіңіз айтпақшы, атын айтып, оның барлығын, тіпті оның енді жөнге келтірудің жолдары бар. Мәселен, жаңағыдай жауап берген жаңағы сауалдарға жаңа үкіметтің, жаңағы мысалы министрліктердің қызметкерлерінің жаңа жауаптарын, жаңағыдай жалтарма жауаптарын болмаса, формальды жауаптардың барлығын елге көрсетіп, ашықтық сол жағынан көрсететін болса, меніңше ойлаймын, халық кімнің кім екенін өздері ақ біледі. Сол кезде жаңағыдай былайша болғанда әшкере болады. Жақсы, Дархан мырза, мынау айтады ғой енді, әркімнің өз шындығы бар, ақиқаты тек біреу ғана. Сондықтан мүмкіндік болса ақиқатын айтуға тырысайық. Жалпы мынау елде болып жатқан қырғын кімдерге керек болды жалпы? Бұл кімдерге керек деген өте біріншіден сол адам мына бейбіт өмірді сақтау гуманитарлық бір құндылықтарды ту қылып ұстау деген сөздер бар ғой. Ал енді соның барлығын жығып тастау Қазақстанның жетістігін болмаса Қазақстанның кемшілігін осылай осындайға ұластыру мәселесі, меніңше ойлаймын, бұл жаңағы қаскөйлерге, бірінші кезекте қаскөй деп айта аламыз, оны әлі де зерттеу, тексеру, барлық жұмыстары жүреді ғой. Ең бастысы ол Қазақстанға жаны ашымайтындарға керек болды. Қазақстанды көре алмайтындарға керек болды. Қазақстанды шын айтқанда мемлекет ретінде сыйламайтындарға керек болды. Қазақстанды былайша қарағанда жалпы мынау Қазақстанның өркендеуіне мүдделі емес адамдарға керек болды деп айтуға болады. Жақсы, енді бірер күннен кейін президент
премьер-министрдің кандидатурасын ұсынады, жалпы бір үлкен өзгерістер күтіп тұр. Осы жерден кімдерді көргіңіз келеді нақты? Сіздің жалпы осы, бәлкім осы министрлер кабинетінің арасында енді түрлі ойлар айтылып жатыр. 19 миллион халықтың ішінен білікті азаматтар жеткілікті бізде үкіметті басқаратын, халықты ойлайтын деп айтып жатыр енді. Кімдерді көргіңіз келеді? Жалпы және де өзіңіз осындай міндетті атқара алатын ба едіңіз? Меніңше бұл жерді кімдерді көргім келеді деген бірінші сұраққа жауап бергім келеді. Жалпы мынау елге кәдімгі жанашитын және осы қазіргі осындай қиын кездерде мемлекеттің басшысы батыл шешімдер қабылдады ғой. Сондай шешімдерді қабылдай алатын және бар жауапкершілікті мойын алатын адамдарды көргім келеді. Үкімет басынан. Жауапкершілікті мойын алатын адамдарды. Өзіңіз? Ал оны біріншіден бұл сұрағыңызды мен шешпеймін. Екіншіден бұл сұраққа меніңше ойлаймын. Мысалы, Паяев мырза кеше Ирина Смирнова бізден өзімді ұсынды деп айтып жатыр. Мен сізге айтайын, менен де іскер, менен де қолынан іс келетін және өте мына мемлекетті кәдімгі дамытуға жоспары бар азаматтар бар деп ойлаймын. Бұл енді шынын айту керек, бұл мемлекет басшысының құзыреті. Кімді ұсынатын болса, біз ары қарай соны келісеміз, келіспейміз, депутат ретінде соған дауыс береміз. Жақсы, соңғы сауал болсыншы, жанашитын адамдар бар болғанын қалаймын дедіңіз. Осы 30 жылда мемлекетке жанашитын азаматтар билікте болды ма? Әрине болды. Егер болмаса, біз осындай жетістікке жетпес едік, осындай күнге жетпес едік. Ол енді бізде мынау жаңағы бағанаға айтып кеткендей, мынау ақпараттық кеңістікте түрлі жалған ақпараттар таратып, барлығын бірдей қараға бояп жаңағы... Ондайдан аулақпыз, ондай жоқ, бар деп айту, әрине бар. Және көп деп айта аламыз. Өйткені бұл шындығын айтқанда мемлекетіміздің тәуелсіздігі бұл бір үлкен тұғыр болмыз болатын болса, сол тұғырды бекемдеу үшін қаншым адамдар дүниеде өтіптік кеткенде адамдар бар, әлде ат салысып жүрген үшін адамдар бар, және болашақта да жаңа ұрпақ өсіп келе жатыр деп ойлаймын. Осы біздің тәуелсіздігімізді әрі қарай дамытатын және сақтайтын. Біз енді шын айту керек, мынау соңғы кездегі жағдайлар көңілді бір кірлететін болса, тіпті солардың ішінде адасып жүргендер көп адамдар болады ғой. Мәселен, Абайдың бір жақсы дана сөзі бар. Мынау тіпті біреудің көңіліне кірбін келтірген адам, біреудің көңіліне дақ салған адам, соны сезу арқылы жақсылық жасап қана соны орын жауай алады деген сияқты. Ал бұл мағынада ойлайтын болсақ, тіпті Қазақстандың осындай қиын сәттерін тез жөнге салу, дұрыс жолға салу деген сияқты, бұл істе ешкім аянбауға тиіс. Өйткені бұл біздің қазағымыздың 30 жылдағы емес, одан бұрын келе жатқан өзінің арманы еді, және жоғын жоқтаудың бір осы үлкен бір белесі ғой. Сондықтан да біз өзіміз ойлаймыз, қай жерде болмаса да, ол билікте болсын, қарапайым адам болсын, жалпы халықтың өкілі болсын, барлық адам Қазақстанның жоғын жоқтау керек. Қазақстанның жаңағы былайша айтқанда терезесі тең ел ретінде арғарай дамытуға атсалысу керек. Сонда ғана әрбір адамның жаны солай соғу керек. Ертең енді мысалыға өзіңіз білесіздер, дүниеден өткен мерт болған әскери адамдар, құқық қорғау адамдардың барлығын, шейіттерді, соларды еске алу күні. Сондықтан да бұл шараның өзі мемлекет басшысының осы халықты имандылыққа, сабырға және бірлікке шақырудың шарасы деп білемін. Соңғы сауал қысқа жағына жауап, уақытымыз өте тығыз. Кей сарапшылар парламентте таратылу керек деп жатыр. Ойыңыз? Парламентке тарату мәселесі ол күн тәртібінде жоқ деп ойлаймын. Өйткені әр билік несінің өзінің міндеттері бар. Соны жүзеге асыруға мүмкіндік берілуге тиісті ойлаймын. Жалпы мен іші ойлаймын, бұл ең басты мәселе ол емес. Ең басты мәселе еліміздегі тыныштықты сақтау.
Жақсы, Дархан Мырза, уақыт бөліп, сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз. Я, біздер расында барынша объективті ақпарат таратуға тырысамыз. Мүмкіндік болса, қымбатты көрермен, қымбатты қазақстандықтар бірнеше күннен бері елімізді, жеріміз туралы біраз дүниелер айтылып жатыр. Сондықтан да мүмкіндік болса, сабыр сақтайық. Қазіргі таңда ең басты мәселе бұл еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын дейміз. Дархан Мырза, көп рахмет, амандықта жүздесейік. Жақсы, рахмет.